Sen desi, meyirimi, ala bütün. Ol ergez kamkorun bop kaladı eken. Tırgını 7 milyard yer betinen. Janaşırı, jan tappaysın, anana ten. Себебі Алла Тағала олардың жан жүрегін перзентіне деген кіршіксіз махаббатқа толтырып жаратқан. Өткен өмірі көрген түстей болып, қазір 70-тің бес белесін асып отырған ұятқана жеміздің де өз қолымен өсірген бақшасы бүгінде мәуелі баққа айналды. Үш шешеміз болған. Үлкен шешеміздің аты Чырай, үнеңгі шешемнің аты Қалижан, үнеңгі шешемнің аты Рысқан. Осылардың тәрбиесінде өстік. Al endi boy yetip 16-17'ye kelgen kezde äke çeşelerimiz kula tüsüp kazakça Jağparulu Musa degen jigitke kula tüsüp kazakça toyumuzdu jasap uzattı. Ul kızının ayaktanıp bizim kızımızı köretin kezde äkemiz ötü erte ketip kaldı, bırak anamızga rizamız, anamız bizdi äkemiz тың жоқтығын білдіртпей осы халге жеткізді. Бірақ менің көз алдымда әкемнің бейнесі тек қана бір жақсы қасиеттер қалған. Өткені шынымен ақ отбасымызда өте тату болды. Мүмкін біздің татулығымыз, қазіргі біздің бірлігіміз сол кездегі әкеміз бен анамыздың татулығы, солардың бір-біріне деген сыйластығынан біз осылай қазір қалыптасқан шығармыз деп ойлаймыз. 40 неше жыл жолдас болдық. 10 баланың анасы болдым. 3 егіз қыз туудым. Құдайдың бергенін көп сүнбедік. Бергенше Алла Тағала босана бердік. Екеуінің ешқашан бір шайдескен кезін көрмей өстік. Анамыз бен әкеміздің арасында сыйластық өте керемет болды. Өткен екеуі бір-біріне айтқызбай түсінетін. Әсіресе анам. 7-8 бала бар. 10 баланың анасы едім. Ұлым 3-еу, қызым 5-еу. 21 немерем бар, 4 шөберем бар. Құдайдың мұнысына құлдық. Мен өзімді қалай жақсы көрсем, мен анамды сондай жақсы көрем. Анам өте тәтті адам, мейірімді адам, өте ақ көңілшек адам. Біреудің көңілін қалдырғысы келмейді. Жақсы өмір сүрдім, жолдасым да жақсы сондай кішілікті адам болды. Ес білгеннен екеуінің бір-біріне ренжісіп атқан, бір-бірімен дауыс көтеріп атқан расымен де мен естіген емеспін. Балалар әкесі даладан ренжікпесе қабағынан ақ біледі ғой. Бір баланы шекесіне чертіп, бір баланы арқасынан нұқып көрмеген адам. Кішкене дұрыс емес қарайтын болса, біз ойлайтынбыз бірдеңе бүлдіріп қойдық па, не болып қалды деп. Егер әкемнің қабағы ашық болса, біздің үйде жаңағы той, думан, бір өзімізді өзіміз еркін сезініп, ойнақтап, тіпті анамыздың жаңағы айтып атқан сөзіне құлақ аспай кетеміз. Ал егер әкеміз жан шаршап, қаба қатулы келетін болса, онда біздің үйде жаңағы аяғымыздың ұшымен жүріп, ұшқан шымының ызыңы естілмейтін. Балаларым жақсы болды. Ұлым да, қызым да, қыздарымнан бір жаманат, жаман сөз естігем жоқ. Үйленді. Балалы чағалы болып отыр, өсіп өніп отыр. Үнемі ізван жетіп біліп тұрады, не істеп жатсыңдар. Бір өзіңді сұрамайды, бала чағаңды, барлығын жан жақты не істеп жатсыңдар. Жаңағы қуанышымызға да бәрін күнделікті біліп тұрады. Шешелеріміз шетке шығармайтын, кішкене бой жеткеннен кейін. Мен оқып жүргенде көршіміз бір жаңғыз қыз бар біреудің. Соған барып ойнап келейінші деп сұрансам, әй, ойнап кел, топ ойнаймыз сонда. Ойнап кел, бірақ та үйге кірме дейді. Ол неге кірме дейді? Оның әкесі, шешесі ғана, басқа бала шаға іштеме жоқ. Енді ойлаймыз, ол тәрбие екен ғой. Ұл мен қыз құшақтасып жүрген, жетектесіп жүрген. Осы заманда не айтуға болады енді? Қыздардың енді мансап қуып жүріп қалғаны дұрыс емес. Әр нәрсе уақытымен деп айтатын. Мектеп бітірдің ба, оқуың бітір. Уақытын келді ма, қыз тұрмысқа шығу керек, балалы болу керек, ана атану керек деген тәрбие беріп отыратын. Енді мен сіңілерім өзімізде бәріміз уақытылы білім алдық, уақытылы тұрмысқа шықты. Анам үшеу босанған, үшім соның үлкені менмін. Менің кейін Назигүл, Жазира бар. Ал ортадағы кішкентай Назигүл деген қыз, ол 6 айлығында ма шетінеді деді, қазір екеуміз бар. Екі рет бардым айтуға оңайға. Бірінде сол үшегіз тапқан қыз,
Sol için çakırttı. Jas-jas semyalar gelipti. Olarga terbiyelip aittim. Bastıklar gelgen eken üy bölüngder dedik. Al endi ana keyin yani 30 jaşka gelgende üylönem degen kızlar turalı çakırtıp da. Barıp aittık. Bilgenizde çırağım. Men 32 jaşımda dedim. 8 balanın anası bolgam. 30 jaş sendirge kärlik boladı. Keyin bosanamaysıñdar. Süyöklerin katıp ketedi. Sonra gün keserbe jasaydı. Özörüñe ziyan. Ananın kadırın balalı bolganda bilesin deydi. Bırak mağan Allah Tağalanın sınağı bolar. Ana bolu bakıtı erte berilgen jok. Köp jıl sarıgıp küttük. Sol kezde men gana emes, ana men birge. Күтті, сағымды, ана бақытын 13 жылдан кейін сезіндім, бастан кешірдім. Арақ дегенде ішпейді біздің балаға. Ащы сумен аразбыз. Тек қана қымыз бар болса жаздың күні. Айран, чуат соны ішеміз. Қыста соғымыздың етін жейміз де, чайымызды ішеміз де жатамыз. Бәрі жақсы, өз-өзі үйі бар, өз-өзінің жайы бар, балаға-шағасы бар. Қабағыма қарайды. Жаңа отырыс болсын, той-томалақ болсын біздің Әулеттің ішқайсын дастарқанында ол арамсыз болмайды. Сонысына көбі қызығады, ол дұрыс дейді. Менің осы күнге дейінгі өмірімде, сол өткен күндерімде анамаған үлкен сүйеніш болды. Мен анамның ең қадірлейтін қасиеті анамның сабырлығы. Мен айтатын едім, анам мені екі рет дүниеге әкелді деп. Өйткені 1975 жылы 12 шілдеде анам мені 9 ай 9 күн көтеріп дүниеге әкелсе, 2005 жылы мені қайтадан дүниеге әкелді. Қазір ойлаймын, егер анам болмағанда мен сыныпта кететін едім. Қайсы ана қалайды жайқалып өсіп тұрған гүлінің бір күнде солғанын. Шын мен анам мен аяғымнан тұрғызды. Мені дүниеге алып келген кезде түн ұйқысын 4 бөліп мен әлдилесе, 2005-те 29 жасымда мен анам қайтадан әлдиледі. Шешенің тәрбиесі өзімізді солай өсірді. Еркек баламен бірге жүрме дейді ғой. Ал енді бұрынғы уақытта тойға барса, ағалары, жеңгелері, әпкелері ертіп тойға апарып, қайтып ертіп келетін. Қазір әлі дискетикасы бар, анаусы бар, мынаусы бар. Қызыңыр де кетсе, таң атқанда келе ме, келмей ме, оның әке шешесі. Қай уақытта есік ашылады, қай уақытта келеді деп бүйтіп құлақ тұрып жатады. Ол дұрыс емес. Чөлмек мың күнде сынбайды, бір ақ күнде сынады дейді. Қыз баланың жолы жеңішке. Бес уақыт намаз оқығаннан кейін сол иман жолында бізге көбірек айтады. Ең бірінші мен қызымды ораза ұстауға осы анам көмектесті. Қазір жанұямыз түгел ұстаймыз. Үйленгенде басымызға салған орамалымыз міне 75 жыл біне келе жатырмыз. Басымыздан түскен емес. Ал енді қазір жастар жалаң бас жүреді. Бір жерге барсаң өзіміздің де қыз бар, келін бар. Келіні қайсы, қызы қайсы ажырата алмаймыз. Ана сүтінен дарыған тәрбиелік шығар. Кейде мен ойлаймын, сондай бір анамның жақсы қасиеттері мүмкін мен әлі өзім бойыма жинай алмай қалдым ба? Кеш қалып қалған жоқпын ба? Деген кейде менде де ой болады, өкініш болады. Алла қаласа мен де анам сияқты ылғи айтып отырады, Алладан тілеңдер, бастарыңа орамал салыңдар. Бес уақыт намаз оқыңдар деп мен де ойлаймын, Алла қаласа сол анамның бір тілегі. Менің нағашым Соқпақбаев Бердібек. Әкесі ыдырыс қояузынан көп алмас. Мен кешем сол ыдырыспен бірге туған. Негізіміз жуас қалықпыз біз. Анам осыдан 5 жыл бұрын 70 жасқа толған кезде кітап шығардық. Кітап шығарамыз деген ол ой басында болған жоқ. Әркім енді тілегімізді жазақ, сол тілегімізді кішкене бір брошюра дейді ғой, кішігірім кітап қып шығарайық дедік. Содан кейін барып енді әркім өзінің суретін салсын, ішіне немерелерін салсын дедік те бір жап-жақсы кітап болып шықты. Сол кезде қыздар бәріміз ақылдасып отырып, осыған бір енді тақырып қояқ осы кітапқа дедік те. Шынымен де анамыздан артық бақытты адам жоқ шығар. Өмірдегі ең бақытты ана деп қойдық. Балаларыма үлкенді сыйла, кішіні құрмет жаса. Ұрлық жасама дедім, өтірік айтпа дедім. Күні кеше осы 3 күннің алдында мені бір бала машина айдап барса біреу мені ала кет деген ғой. Апарып бір жерге тастап қайтып кеп үйге кірсе есіктің алдына қойып қойған машина шырылдайды дейді. Көрмеген ғой. Сөйсе бір сөткірдің әлі дәуінің атын сол түсіп қалыпты. Содан ой кімнің телефоны деп ашып қараса дәу енді бұны қайтып сөйсіз звондап сұрап жатыр дейді.
Ertem men konakka baratın eneme bir sügün apart bireyim dep. Aldım onu apart berip bildi. Anamız özünün kolundan kanday is keldi, sonun bärin üyrettü. Jasında basımızga salatın oramalda tokuduk. Түскүйүз бизге истемени түскүйүздө тиктим, бален түскүйүз. Оюду ойдум, сырмак да сырдым. Истемеген кәсибим жок. Кестенин 4-5 түрүн. Эки беткей дейт, көрмөмө дейт, орус кесте дейт. Акка тигеди го кесте. Сонун баарын өзүм колумдан келди. Анам көбүнесе мени кол өнөр жагынан, мына бау-бакша баулоо жагынан бизге өтө көңүл бөлдү. Өткөн өз ауылда Какпак ауылында турган кезде биздин бакчабыздын жумушунун баарын биз балдар бизге көрсөтөт анабыз. Бизде писпейтин нерсе жок болатын, баары писитин. Баарын эгетин биз. Казыркы заман ракат, сууда үйдө, сууда да кемейди. Мине газ бар, отто жакпайды. Биз отунду жарып, мен аурайак болуп 3 кызга 2 кабат кезимде жолдошум эртең-эрте кетет, түн ичинде келет. Ого деген бир кичкентэй жаңгырдай кызым бар. Майра деген. Ара мен отун кесемиз энди ауылдык жерди билесиңдер го. Эртеси аны бөлүп бактап жагабыз. Тас көмүр жок биздин кесимизде о көздө. Оңой болду деп айта албайм. Кыйынчылыкты көрмөдү эмес, көрдү. Бирок эч качан канча усакка дейин аузунан мен кыйынчылык көрдүм деген сөзүн эстиген жокмун. Колдон токма токудук, жип ийретинбиз. Сол жип ийрип аркылуу жаңа 92-93 жылдары бала чагалардын баарын сол колдон тигилген кийимдер менен өсүрдүк. Кеңирдегибизден ары өтүп кеткени бизге тамак болду да, бер жагындагы бала чагага тамак болду го. Бул бал үчүн дурус кийинбейсиң да, дурус ишинбейсиң да. Жок болсо, бар болсо, сол балдар үчүн өмүр сүрүп жүрдүк го, үлкөйдү, анан эсен өстү. Барына тауба, азыр өзү мен өзү го, эми балдарга рахмат. Биылғы жылы анама да алланың бір сынағы болды, жарақат алып қалды. Дем алып келсін деп жазда санаторияға жіберген едік. Бұрында барып демалып жүрген жері ғой. Кафельге су төгілген, сол жерден тайып жығылып ана жамбастағы сүйектің басы дейді ғой, ұшып кеткен екен. Сол кезде орнынан тұрғызуға болмайды, отырғызуға болмайды деген кезде анам ауруханада жатып намазын қалдырмады. Қай кезде болса да, қандай денсаулығы көтермей тұрса да, еш уақытта мен білетін 5 уақыт намазын қаза еткен емес. Сол кезде шынымен де біз үшін енді өте қиын болды. Өткені оған операция жасады, темір салды ішіне, 2-3 күнде тұрып кетеді, жүріп кетеді, ходунокпен деді. Бірақ біз үшін енді ол операцияны жүрегі көтереді ма, көтере алмай қаламыды ма деген неше түрлі ойлар келді. Шын айтқан кезде не істеріміз білмей шырылдап кеттік. Сол уақытта аспан айналып жерге түскенде әсерге алдым. Өйткені мен анамсыз бір күн, бір жыл емес, менің бір сағатым, білмеймін, анамсыз мен елестете алмаймын. Бәрі сабылып кетті ғой тегі, жылап еңіреп. Бір күні бір қызым ұрыстым тегі, немене мен жылағам жоқ қой аяғым сыған. Саған не жоқ, неге жылайсың? Міне өкіметке рахмет. Темір сап берді, ауырмайды, жақсы, міне жүріп жүрім, Құдайға тауба. Немерелеріне тіпті қазіргі кішкентай шөберелер туылса, сол шөбересіне арнап көрпе тігіп қояды. Мамына бұрыннан қалыптасқан қасиеті сол. Өйткені біз мектеп қабырғасында жинаған құраған құрақтары біз мен әлі күнге дейін үйімде қолданам. Немерелері де апаларын өте жақсы көреді. Тіпті мен кішкентай қызыма айтады, апа жүріңіз, жатыңызшы, маған ертек айтып беріңіз. Қазір сол ертектермен сусындап, мен кейде мен естімеген ертектерді менің қыздарым айтып беріп отырады. Көбінесе немере шөберелері жаңа анамызға жиналған кезде кім қандай өнер көрсетті, мен басыммын деп бірінен бірі жарысып өнерлерін көрсету жағынан анама жақсы. Анамның өзінің беретін сыйлықтары бар, сол сыйлықты алу үшін кім бірінші орын алғысы келеді, барлық қанша жан жақта өнерлерін көрсеткісі келіп тұрады. Немерелерінің көңілін еш уақытта қайтарған емес. Айтып отырмын, тіпті сыйлықсыз қалдырған емес. Қай кез болса да қайдан алатын, қайдан табатын жылы сөз ақ батасымен бірге ылғи сыйлықтарын беріп отырады. Анамыздың қас қабағына қарап отырамыз. Кейбір құпияларымыз болса, анамыз уайымдамасын деп айтпай қалатын кезіміз болады. Соңынан біліп жатады. Анама мен өмір бақи, мәңгі бақи қарыздармын. Мен оны еш уақытта ақтадым ана сүтін деп айта алмаймын. Өзім 3 баланың қазір анасымын, Аллаға шүкір. Ана болып отырсам да мен әлі қазір де анам үшін
әлі етегіне жармасып, соның көкірегін іскеп, әлі мейіріміне бөленудемін. Тіпті кейде менің қыздарым да қызғанады. Мама, сіз біздің анамызсың ғой, сен неге үлкен болсаң да анаңа еркелейсің деп. Шынымен ақ, мен әлі өзімді бала сезінем. Сөзбен айтып, тәрбиелеудің керегі жоқ дейді. Ол үшін сен өзің үлгі бол дейді. Сол үлгі бола білгеннің арқасы шығар деп ойлаймыз. Осылай ауыз бірлікте болғанымыз. Әлгі орыс талас болған үйде береке болмайды. Бір күн ұрысқан үйде дейді, періште жоламайды деген бар ғой, шариғатта да бар. Ол үшін сол ынтымақты болу керек. Еркек ә десе, әйел мә десе, ол тіршілік болмайды. Екі дүниенің рахатын тілеймін. Ананың ең бірінші бақытты болу, ол балаларының амандығы, солардың жақсы болғандығы. Әр ананың бар тілеуі сол, ұрпақ аман, ел есен болса дейді. Ендеше аяулы аналарымыз өмірінің базарын көріп, төріміздің ашары болып, ұл қызына жан шуағын сыйлай берсін.